тас түскен жеріне ауыр. Бүгін қарашаңыраққа жиналған зиялы қауымның қабағы қатулы, жанары жасқа толы. Үлкен кішісінің тілегі бір. Ол қоғам қайраткері Ерлан Біләлдің пара алуын ұйымдастырған адамның айыбын әмбеге аян ету. Сатқындық жасаған жанның жазасыз қалмауын әуелі халықтан сұрады. Ақбасымен келген абыз ақсақал Асанәлі Әшімов те Ерлан Біләлға араша түсті. Ауырып жатқан жерінен шақырып, Ерланның қолына кісен салдырған кісіге қатысты тоғытерін айтты. Әрине өнер адамына бұл келісімсіз жағдай мынадай. Мен айтар едім, мына өскен өнген елдерде, мысалы шетелдерде, қай елдерде болмасын, бұл наоборот, бұл ана ұстаған предательдерді соттау керек. Бұл адам баяғы соғыс жылдары елін отанын сатқан адамдарды ұлы көсемдер атқан, отанын сатқан үшін анау елге барып. Сондықтан отанын сатқан адам бәрін сатады, елін сатқан адам. Сондықтан мен істеп жүрген орнын, отанын сатты деген сөз. Сондықтан мен жа қарсы осыны ұйымдастырған адамды сотқа шақырам мен. Біреудің бұндай жұмысқа әрекеті күллі қазақ өнеріне күйе жаққанмен теңдей жиналған жұртшылық. Әкем театрдың өсу дәуіріне бет алған шағында басшылығын аяғынан шалғысы келгені анық екен де алға тартады. Әртіс армандайтын рөлдің бәрін сомдаған Ерлан Біләлдің басы дауға қалғанымен оның сахнадағы сағын сындырып алмауы шарт десесті қауым. Ата заңды аттаса жауап берсін ақ, бірақ халықтың көзайымы болуға ешкімнің шек қоя алмайтындығын ашық айтты. Айтты да оның атқарған жұмысын жіпке тізді. Тарихтан білеміз Моцарт пен Сальеридің қалай болғанын. Демек арамызда Сальеридер әлі бар. Олар ана ең қиын әрекетке барып отыр. Директор ретінде 2.5 жылдың ішінде жаңа айтып кетті ағасы. Жапонияға барды. Жақсы тағалып қайтты коллективін. Лондонға барды. Жақсы бағалып қайтты. Экспоның кезінде осы театр негізгі біздің жағы авангард өнеріміздің көшбасы ретінде бастан аяқ сол жерде жүрді. Менің есімде қазақ хандығының 550 жылдығы кезінде түгел көшіп бардыңыздар. Ақ қарасын айырмай тұрып Ерлан Біләлді ұлттық бюро қызметкерлері ұстаған сәтін суретке түсіріп желімен таратып жіберген адам да істегенін мойнымен көтерсін деп ұрандатты өнер адамдары. Қазақтың марғасқалары мақтаған Ерлан Біләлді бұдан артық қалай ақтауға болатындығын да баса айтты. Сөйтіп өзге елдің басынан өткен сындарлы сәтті бір сәт еске түсірді. Бұл қасақана жасалған қиянат, өнерге жасалған қиянат деп білемін. Алла Борисовна, барлықтарыңыз білесіздер, осындай бір құйтырқы тірліктерге тартылып жатқан кезде елбасының өзі, Путиннің өзі, бұл Ресей халқының өзінің қаралауға жасалып жатқан дүние, халықтың беткестарын естіп жатсыңдар, құртыңдар, жоғалтыңдар деген екен. Қасақана жасалған адамның параны беруші де алушы да сотталуы тиіс. Мен сіздерден сұраймын, параны берген адамды сот алдына тартыңыздар. Жазалансын, енді қайтып өнерге қиянат жасалмасын ағайын. Осылайша соңғы нүктені қоятын сот қос тарапқа да әділ жазасын кессін деп кесіп айтты кесек тұлғалар. Естеріңізге сала кетейік, Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік драма театрының директоры Ерлан Біләл қарашаңырақта балалар қойылымын өткізуге орын беру үшін 1.5 миллион теңге пара алған. Ұлттық бюроның баяндауынша ол өз кінәсін толық мойындағандықтан қамауға алынбаған. Ерлан Біләл темір торға тоғытылмаймын десе, алған ақшасын 60 есе ғып қайтару арқылы ғана ауыр жазадан айналып өтуі мүмкін. Бірақ театр тарланының тағдырын сот шешеді. Әйгерім Ердәулетқызы, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.